Халықаралық жиынға қатысушылар алдымен өткен ғасырдың ауыр кезеңінен сыр шертетін көрмені тамашалады. Қазақстан Республикасы президентінің архиві ұсынған жүзге жуық құжаттар мен деректер, статистикалық мәліметтер 1939 мен 1945 жылдар аралығын қамтиды. Осы кезеңде елімізге күштеп қоныс аударылғандардың да жағдайы айтылған. Көрмедегі деректердің бір бөлігі Ақтөбе облысының тарихына қатысты. Өзіміздің көрмемізге тоқталып өтсек, бұл жерлерде 1939 жылдан бастап жер аударылған халықтардың, әсіресе саяси сенімсіз деп табылған халықтардың Ақтөбе облысына көшуі, көшірілуі, жер аударылуы және олардың осы Ақтөбе облысына орналасуы, еңбек етуі, өмірі туралы өте қызықты құжаттар сақталған. Шешендер, корейстер бар, поляктар бар, немістер бар. Олардың барлығы туралы қысқаша әрбір витринамызда мәліметтер қойылған. Нәубет жылдары қазақ халқы көп шығынға ұшырады. Тек 1926-1939 жылдар аралығында қазақтың саны ресми деректер бойынша 2 миллионға азайып кеткені, ал саяси қуғын сүргінде 240 мың адамның зардап шеккені айтылады. Алайда ғалымдардың мәлімдеуінше бұл нақты дерек емес. Сондықтан да әлі де зерттеу жұмысы қажет дейді. Жалпы Ақтөбеде Қазақстанда болып өткен жаңағы осы нәубеттің қасірет жылдарына шет қалған жоқ, өкінішке қарай. Осы Ақтөбеде мына шалқар көтерілісі болды, біреулер бір білмес шаруалар көтерілісі болды. Сол кезде көптеген Ақтөбе азаматтары мына Өзбекстан, Қарақалпақстан тіпті шетелге кетуге мәжбүр болды. Неліктен деген сұрақ туады да. Ғалымдардың бұл арада үлкен бір міндеті қоғам алдындағы осы бір қиын да күрделі сұрақтардың жауабын іздеп, сұрақтарға жауабын табу керек. Халықаралық жоба жұмысы ертеңде жалғасады. Түйетөбе басында жазықсыз атылғандардың рухына құран бағышталып, ашаршылық құрбандарының құрметіне қойылған ескерткіш ашылады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Орынбасар Дауқұлов, Ақтөбе телеарнасы.